және кеше барлығын таң қалдырған бір жан бар еді. Кім? Сека. Сондықтан ортаға бірінші кезекте әсемді шақырамыз. Келіңіз. Сізге қарасам, көңіл-күйіңіз керемет сияқты. Иә, yeah, жақсы. Сирк себепшісі, себепкері? Иә, yeah, сирк. Кеше кездесу болды ғой? Иә, yeah, болды. Әлеуметтік желден біз де байқап қалдық, кәдімгідей видео түсіріп жүрсіздер, билеп жүрсіздер. Өзін шақырып алайық па? Иә, yeah, шақырайық. Ал, сирк келіңіз. Серік, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Барлығы дұрыс па, көңіл-күй? Вообще жақсы. Easy. Easy. Ал, тамаша, тамам. Әсем, мен кездесу сізге ұнады ма? Иә, біз TikTok түсірдік, фото жасадық. Сурет, видео бар ма? Yeah. Онда мүмкін бірден көріп алайық, одан кейін әңгімені бастаймыз. Ал, экранға назар аударыңыздар. Ертең эфирді көрдің бе? Аха, бірден кездесуді TikTok-тан бастадық дейсіздер ғой. Не? Әсема? Я кеше кешкісін менің тұрып жатқан жаққа келді. Өзі келді. Иә, өзі келді. Содан кейін бір тамақтанатын жерге барып сөйлестік, отбасы жайлы айтты. Енді біз сырласуда негізі біраз әңгімелескенбіз. Жақсы отырыс болды негізі, шынымен де өте көңілді. Күлумен боламыз әйтеуір қанша сөйлессек те. Сол? Ол жақсы ғой. Иә, yeah, жақсы. Күлкі өмірді ұзартады дейді. Yeah. Ал, Серік, сіз өзіңіз баяндап берсеңіз, кездесу жайлы, жалпы таныстық жайлы. Ну, бір нормальный обстановка болған, вообще, типа, біз көп сөйлестік, сразу сфоткали, чтобы тамақ көре, ну, типа, не обкушались, короче. Столда тамақ болсын деп бірден сөйлеп кетістіңіздер. Сразу түсіріп алдық та, сосын деп қойдық, сосын TikTok жасадық. Вообще, жақсы бәрі өтті, мен деп ойлаймын. Ортақ тіл тауып кеттіңіздер бірден. Иә? Және де кеше тағы да бір екі дос қыздармен таныстырған мені, достарымен өздерінің. Солармен де таныстық, бірақ олар өздерінің жұмыстарымен кетіп қалды да. Сол жерде өздерін ертіп келіп мені таныстырды. Жақсы қыздар екен. Олар да биші ме екен? Иә. Түсінікті, сіз кеше біздің бір қатысу шаруымызды көрмей қалдыңыз, ол ұйықтап жатыр дейдіңіз, бүгін ұйқысынан оянып келді. Серік, сәлем. Сәлем. Жақсы, меніңше жұп шығады, өйткені Серік өзі өмірде осындай прям шустрый, позитивный. Нет, хороший знакомый просто. Сіздер бір-бірлеріңіз танисыздар? Я білі. Қайдан? Бізде общий друзья бар, сот знакомы. Онда ешінге, осы бүгін ешіне айтпаймын қойын. Бірақ ты менің жақсы жұп шығады, өйткені, Асен бізде ондай более сдержан, а Серик такой открытый человек, и плюс-минус должен же быть, да. Так что менің жақсы жұп шығады, өйткені жігіт такой целеправный өз цели бар. Ондай арам ойы жоқ жігіт, сондықтан сенерге тек қана бақыт тілеймін. Яна ханым, негізмен ылғи таңғаламда. Қандай үміткер келмесін, Даринаны танитын болып шығады, Дарина танысын. Иә, мен де соны айтып жатырмын. Иә, барлық әңгіме сол Дарина. Сен танымайтын адам қалды ма Қазақстанда? Дарина гострайтер.
Жоқ, Диана ханым, просто әсемге айттым, жақындадым, өзім айттым. Осы жігітті білем, жақсы жігіт, сөйлес деп. Хотя біз әсеммен вообще онша сөйлеспейміз ғой. Бірақ та вот бүгін сөйлестік, әңгімелестік. Айттым, байқа, қара деп, жақсы жігіт. Перизат ханым, сіздің белгіңізді көрсетіп алсақ қолыңызда. Құрметті көрермен, жазып алыңыздар, Роза Бағланова. Рахмет, Перизат ханым. Ал қатысушылар, сіздердің пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз Серікке, Әсемге, ұл босын. Бүгін ерекше әдем болып тұрсыз, кәдімгі кішкентай қыз сияқты. Аниме, аниме. О, аню хасю. Сәлем, қош келдіңіз, Серік. Я мына видеоларыңызды көріп отырсақ, кәдімгідей күшті отырыс болған сияқты. Біздің Әсемге биіңізді үйретіп, мен қуанып отырмын. Арай тағы да дальше үйрете беріңіз, жарайды ма? Би үйретіп, екеуміз ертең дуэт болып билеп сөйтіп жүреміз. Негізі жақсы, күшті отырыс болған сияқты. Үйдегілеріңіз енді көрді ғой енді. Келгеніңізді, кездескендеріңізді, анаңыз бен әжеңіз, кеше үйіңізге бардыңыз, енді анаңыз бен әжеңізге айтып берген шығарсыз, енді осындай қыз екен, жақсы қыз. Аналарыңыз не деп жатыр жалпы? Ол айтып жатыр, өзің білесің, өзің өмірің ғой. Мен негізі кеше ай ішімен хабарласпадым, себебі осы жерден шыққаннан кейін бір-екі жұмыстарым болған, одан кейін тамақтануға бардық, кіммен Серікпен кездестім. Енді әлі де біз танысу үстіндеміз ғой, бір-бірімізді әлі толықтай білмейміз. Әлде үй ішінің қарсылығын естімеу үшін хабарласпадыңыз ба? Жоқ, ондай себеп жоқ. Қарсылық деп ойламаймын, себебі енді мама мұлғиды айтады ғой, сен өзіңнің көңілден шығып жатса, таңдау жасайсың деп айтады. Мына жерде Санжар жоқ қой жаңағыдай тамақты айтатын. Серік, Әсем біздің қандай тамақ жақсы көреді екен? Ол лағман жақсы көреді. Лағман? Иә. Шын ба, Әсем? Жоқ, негізі жақсы көреді. Жақсы көрмеймін, ну жақсы көреді. Жақсы көре салшы деңізші. Мен білемін. Жоқ, енді қандай болады ол, выбор бар, соны көре саласың ғой. Ну негізі ол жақсы, любимый тамағым ол емес негізі. Просто что было же там. Ал сіздің сүйікті? А? Сіздің сүйікті тағамыңыз? Манты. Манты? Иә. Әсем бізде манты дайындай алады, иә, карантинде көрдік. Жоқ, мен грибімен жеймін. Гриб. Грибімен дейді. Манты грибімен. Бізде сосын Диана ханым тағы біреу. Шай құяды бізде жақсы. Әсем алдында Баукаға шай құйып берген. Кеше сізге шай құйып берді ма, солай шайнекпен? Құйды. Еще мен оған құйдым, короче, бүйтіп алдында. Олай болмайды енді, аяқпен шай құю деген, қолмен әдемілеп енді. Қалжыңдаватыр. Келінің шай құюын көрдіңіз ғой деп атқаның ғой, иә? Иә, просто сәрінама жасады да. Сосын локтпен құйдық. Сек аяғы айтып қалжың айтпай қой. Шай енді дастархан ғой не дегенмен. Ауны. Иә? Бізде негізі алдында жаңа облысын айтып жатыр ғой, шай құю. Негізі шынымен Қазақстанның әр жақ облысында әртүрлі құяды ғой. Енді менталитет кішкене өзгеше болады да. Бізде енді Қарағандыда қарамайды да, толтырып құя береміз дегендей. Соны қазір мына жақта қыздар да маған күледі, сізде шай құйған кезде жаңағындай батып кетпе деп сөйтіп қыздар айтады да, өйткені толтырып құйдың деп дейді. Иә, сөйтіп айтады. Ал бұл мына жақта негізі көбіне былай аз кішкентай қылдырып құяды екен да. Ол менің білуімше суып қалмасың деп оңтүстік жақта, иә, аз аздан құяды. Ол болсын, енді шай құюды қатырады ғой бізде. Еділ. Сека, молодец, кешірім бер. Бүгін енді что-то бүгін кешегі қарағанда чуть-чуть бір позитивің түсіп қалған сияқты, оған бір себеп бар ма? Или просто бәрі жазып жатыр да, типа че серьезный бол, че серьезный, вот мен сендерге көрсетіп жатырмын, типа интересно вам серьезный? А сека дэнс ішіңге қарама, өзің қандай өмірде бар? Не, вот просто көрсетіп жатырмын, типа интересно ма сендерге, типа вот мен кеше позитивно тыныш отырғаныма. Мен сені бағадан бері күтіп отырмын, кім шықсын десе бірінші сека шықсын, сека шықсын деп. Красавчик, а так так держать. Сен шынайы ғой, сен өзіңе жарасып тұр. Молодец, держать. Диана ханым, просто осы жерге келгенде даже үміткер болған кезде көп адамдар негатив жазады. Сонда мүмкін Серікке кішкене задело то, что типа серьезно бол. Хотя өмірде ол сам по себе такой позитивный. И бір жағынан говорят, ой, сен үйленуге келдің ғой, өз махаббат күресу келдің ғой. И типа будь серьезный то, что покажи то, что готов на самом деле. Хотя мен ойымша, Серік, қандай өмірде сен осы жерде тоже таким будь. Ничего страшного, мен ойымша, Әсемнің барлығын түсінеді. Все, от души. Баука, вызывайте на батл. Мәссаған. Давай, давай.
Let's go, bro. Просто дружеский батл. Қазір ма, әлде эфирден кейін бе? Жоқ, қазір. Let's go. Ал, Бауыржан, бұл ұсынысы мен айтпадым. Үміткердің тарапынан, үміткердің ұсынысын сыйлаймыз. Можешь секси бэк, который был. Да, можешь секси бэк. Ал, Баука, намысы қолдан жібермеңіз. Let's go. Let's go. Давай, бро. Я Рахмет Баука. Достық жеңді, менің ойымша, иә? Или Баука. Соны. Бекош. Ал. Бір осындай кездер, домбыра жарысу ма, бір тағы да бірдеңелер, не істеу керек еді, қара жорға ма өзіміздің ұлттық тағы да. Давай шық, қара жорға қояйық. Давай. Бекамен, давайте, Бекамен. Бекош, ауыздан шыққан сөз, атылған оқ деген жақсы сөз бар. Кеттік. Давай. Сөйледім бе? Давай, брат. Let's go. Let's go, брат. Давай. Let's go, брат. А лезгинка есть? Лезгинка. Лезгинку, брат, лезгинку. Жарайсың, бірақ негізі келісім басқаша болған еді. Мен ойладым, сіз де қазір қара жорғалатып бір әдемі биден жібересіз бе деп. Және біздің Сұлтан Бэндке үлкен рахмет, таза импровизация. Әмбебап жігіттеріміз. Ал. Енді құрметті көрермен, сіздер басқаша түсініп қалмаңыздар. Көңіл көтеру мақсатында бір жай әңгіме болмасын арасында осылай күліп ойнап қояйық деген ниетпен айтылып жатқан сөз деп ойлаймын серіктің тарапынан. Иә, дұрыс. Наоборот, көтердік, иә. Атмосфера нормально, да, сделай? Рома? Я в слоте. Негізі керемет болды екен, негізі кездесулерін көрдім. Екеу шай ішіп кесемен. Енді сақан мен ішу керек па? Кесеті көзі лақ. Рома, ойын жинап табалғанша Агатаға берейікші сөзді, иә? Агата. Әсем, енді құрбың. Серік. Агата, сөзің аузыңда. Бізде жарнама. Құрметті көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Әсем мен Серіктің таныстығы жалғаса ма? Жаңа үміткер кімге келді? Жайық пен Әсем жанда қандай жаңалықтар бар? Және студиямызға келген бейтаныс мейман кім? Жарнамадан кейін білеміз. Құрметті
құрметті қымбатты сүйікті көрермен, жарнамадан оралды, қосылайық жобасы жалғасуда. Еуразия бірінші арнасынан басқа арнаға ұсып кетпеңіздерші өтініш, өйткені қызықтың барлығы тек қана біздің бірінші арнада. Ал біз жалғастырамыз, ортада бізде Әсем, Әсемнің ерекше көңілді үміткері Серік Мырза кәдімгідей студиямызда шандатып, билеп, көңілімізді көтеріп жіберді. Ал мен дәл қазір сырласу бөлмесіндегі Санжар мен Санжардың үміткері Диананы ортаға шақырам. Санжар, сырластыңыздар, 2 сағаттай уақыт берді. Қандай шешім? Диана ханым, солистік, е, өте тәрбиелі, жақсы қыз. Бірақ, өкінішке орай, екеміз әртүрлі адамбыз. Дос боп, қалсақ дұрыс болар. Диана, ренжіп қалмадыңыз ғой, е? Барлығы дұрыс па? Көңіліңіз түспесін, барлығы алда. Сіздің талғамыңыздан шығатын жігітті міндетті түрде кездестіресіз. Рахмет келгеніңізге, бақытты болыңыз, сізді шығарып саламын. Санжар жайғаса ғой. Санжар, ары қарай өзінің үміткерін күтуді жалғастырады. Және жарнамаға дейін пікір Агатада еді. Агата, ал жарнама жоқ, асықпа, өз ойыңды айтсаң болады. Серік, Әсема, былай екеулеріңіздің кеше танысқандарыңыз былай нормально өткен сияқты да. Бірақ сырттан қарасан, Серік келгелі бір таныстықты қатты раскрывать етіп, Әсем мынандай екен деп айтқан жоқ та. Понимаю, былай веселый, не, бірақ кешеден бері бүгінде батыл, там, танцы, ой, вообще басқа жақта, да, будто бы себя показать пришел. Потому что былай взгляд со стороны, екеуіңіз не смотритесь, сізге басқа адам... Это ты решила? Жоқ, мен просто мнением сол, я не решила. Диана ханым, менде қосып өтсем бола ма, ренжімесеңіз? Мен айтып түсен де? Жарайды, айтып айыр. Менде шмейді сілмай отырды. Екеніңіз бұлай не смотрисіз, а семге басқа адам керек сияқты да, больше, білмейм. Қазақи, серьезный, лаума, ал сізге басқаша, потому что, білмейм. Қандай? Екеніңіз үйліспейсіздер вообще. Сізде бір бешеное желание Асемға көртіруан жоқпын. Асем? Жоқ, мен негіз келіспейм Агатамен, себебі жаңа біріншіден Серік Мырза кішкене қазақ тіліне жұрқақтауда көбіне, соны ойымды жеткізе алмаймын деп кеше өзі айтқанына жеге шыққанда. Енді сен жаңа айтып жатсың ғой, бір қазақ ей сөздермен мүмкін айта алмайтын шығар, мынандай деп. Және де мен ойлаймын, енді андай адам жақсы көріп қалып жатса, ол ештеңеге қарамайды деп ойлаймын. Енді пікір әртүрлі бола береді, жарасады жараспайды деп. Сондықтан мен уақыт көрсетеді бәрін. Я көріңіздер ештеңе айтпаймын, просто ол лично менің мнением. Агата, айтсам бола ма? Иә, болады. Рахмет сөз бергеніңе. Мен де сол кешегі айтып отырған ұстанымда тұрамын, себебі кеше келе салысымен, например, өзін көрсете бастады. Бүгінде тож самое, бір рет емес, екі рет емес, білмеймін, мына жерде шошаңдап па, ырбың-ырбың етіп, енді қайта-қайта өзін көрсетіп билеп, например, бұл жерде таныстық алаңы ғой, дұрыс па? Бұл жерге сезім, махаббат туралы негізі айтамыз біз. Бұл жерде ешқандай Әсема қазақилықтың қатысы жоқ бұл жерге. Егер де адамның өзінің жаңа ішіндегі несі болып тұрса, ол махаббат сен жайлы сондай болатын еді. Бұл жерде мен білмеймін, ештеңе көрген жоқпын. Келді би өзін көрсету, одан ешқандай бір махаббаттың несін сезіп тұрған жоқпын. Енді өнері болып таныстық просто биялаң емес қой дегенім ғой негізі. Санжарға айтып кетейінші. Санжар, мына жерде айтасың да, мысалы билесе биледі дейсіңдер, мына жерде жыласа жылады дейсіңдер, көңілімізді түсірт, сөйлесе сөйлемесе үміткер сөйлемеді дейсіңдер. Енді бұл жерде жай ғана өзін көрсетуге келді ғой. Енді сол би жағынан өзіне ұнатқысы келген шығар жаңағы Әсемге. Сол жағынан көрсетіп ұнаймын деп ойлаған шығар мүмкін. Дұрыс айтасың, жоқ, енді позитив көрсету үшін келіп отыр, енді бізге айтып отырмыз бұл жерде, ол болсын. Жоқ, сен сияқты лағман туралы әңгіме айтып отқан жоқ қой бұл жерде. Жоқ, енді лағман болсын, басқа әңгіме болсын, мен де өзімнің орнымды білемін, мысалы қай жерде айту керек, қай жерде мен не бағдарлама басталған бастала сап әзілдеп до конца барлығыңа там әзілдеп отырмаймын ғой, мен де өз орнымды білемін. Просто үміткер болып жаңағы
танысу үшін келгеннен кейін таныстыққа қарай бақыт болу керек деген менің ойым бұл ұл болсын. Кім Санжар енді? Мен түсінем, сен айтасың жаңақ басталғаннан бағдарлама біткенше билеп атқан жоқ. Сен ойың өзгеріп отырмап жүрде қалай? Менің ойым саған да ұнамайды ғой, например. Үміткер саған бір келді, екі рет келді, саған да олдан ұнамайды. А қалай осындай қалжың саған бау отыр мысалы? Біз айттық, біз давай батыл, батыл, давай дедік, и все. Ода тұрған не бар екен? Жоқ, мына жерде атмосфера не очень болып кетті да, мен оны бұрылып кеттім бәрін. Біз мына жерде қолдаған соң, енді сен маған жабылып атсың ғой бір нәрсе. Жабылып атқан жоқ, мен айтып отырмын. Өнер көрсетеді. Жоқ, өнер көрсетеді. Өнер көрсететін передача. Саған адам келгенде сен не істейсің? Мен өзімді көрсетпеймін, билеп жүрдім деп ұжындап. Сен сияқты мен осы солындай жасқа жетіп алып, мына жерде өзімді көрсетпей қояйын үйтіп. Мен мұнда келдім ба? Жарайды, көрсетпей қой, мен өз өмірім, сенде өз өмірім. Бұл жерде деген сыйластық көрсет деп жатыр ма? Махаббат туралы айт бұл жерде. Махаббат батыл ештеңке керек емес. Енді мен өзім білемін не айтамын. Студияда көрсетесің болды. Түсін ба? Мен өзім білемін не айтамын. Би студиясы емес, қателеспесең. Би студиясы емес. Басыңды айналдырмай қойшы бұл жерде. Айналдырмай қойшы. Айналып кетеді ғой. Айналып кетеді. Санжар, мен Диана ханым. Жоқ, Диана ханым, үміткерге сыйластық дейді. Жай ғана мен андай не түрінде айтып едім. Сен кешеден бері сыйластық көрсетіп атсың. Рахмет. Вот, давай. Диана ханым, Санжарды түсінбеймін. Жай ғана биледі. Қарсы Диана ханым болған жоқ. Осы жерде ұл болсын биледі, кім Баука биледі. Енді барлығымыз осы жерде өзіңді көрсетуге келіп тұрмыз ба? Дарина, мысалы, кеше ғана айттым, сен маған сөйлемеші вообще деп. Жоқ, айтам, не үшін айтпай? Не үшін айтсам? Ұл болсын билейді, ұл болсын енді бұл жерде қайта-қайта бұл жерде әр қатысушымен билеп, өзін көрсете бермейді ғой, дұрыс па? Қанша рет ұл болсын биледі? Қанша рет биледі ол? Бірақ рет биледі ма? Екі қанша 10-15 минут билемейді, дұрыс па? Мен білмеймін, сендер айтасыңдар, не үшін маска киесіңдер? Санжар, просто енді сен де мына жақта отырасың да, то осы жерді столовый қыласың, то комеди клаб қыласың да, енді анекдоттарын өтпей ғана қызғанып отырсың ба, то что он вот так вот все. Сондықтан да мына жақта екінші рет ғана кездесіп отыр, біздің қолдауымызбен ол шығып өзінің өнерін көрсетіп отыр, онда тұрған ештеңе жоқ. Қара, Санжар, қара, мен Баукамен биледім. Әрбір қатысушы сияқты әркім өз пікірін айтуға құқылы, естіңіздер ма? Сен бұл жерде комеди клаб не болса да осы жерін бір видеоны көрсетіңіздерші, бағдарлама басталғаннан ортасына дейін мен үміткерімен үміткер тастап өзім ля-ля-ля тра-ля-ля деп жүрген кезімді көрсетіңдерші. Ондай болғандай емес, мен айтамын, оның да орны болады и болмайды деген сияқты. Не үшін сіздер қарсы шығып жатырсыздар? Сіздер де пікір айтасыздар. Дұрыс, дұрыс, наерде кешеден кешенгі ары күнгі эфирден бастап барлығы маған қарсы шығады да, мен бір нәрсе сөйлесем сол ана қалай қайтардым бітті, содан бастап маған бәрі жау болған. Достар, Санжар жерде ренжімеңдер. Өзіңді көрсетті ғой, мысалға үміткер саған келді, ты тоже вот так сидел, мысалға оған да біз пікір айтамыз ғой. Жарты сағат бойы мысалға билеген жоқ, 5 минут қана өнерін көрсетті и все. Вообще мен Баукамен только биледім, ол өзі сөйледі қара жорға деп, дұрыс па? Мен сөйлеген жоқпын ғой оған. Өзі шықты қара жорға деп. Мен Лизгинка биледім десей. Иә, Лизгинка, ол мен национальный бием енді кездесің. Қара, сен кішкене нормально сөйлесі, национальный шаңыраққа қара, сен қайырды жүргенді ұмытпа, қанша жерде не жүрсің. Сен мына жерде ше отырып алып тарсылдатып бір жерге ше, мына жерге пародия салмай ақ қой. Мен саған айтып жатырмын, айттым бағдарламаға, әр қатысушы мазақ қылып отырсың мына жерде. Сен мына жерге отырып көр, ана жерде отырып мазақ қылу оңай. Кімді мазақтадым енді? Не ақ мазақтап отырсың, Санжар аға? Ол маған өзі деп. Көке, сен мына жерде клуб болмай қойшы. Өзі сөйлеп жатыр ол маған. Өзі сөйлеп жатыр. Бұл саған мнение айтып жатыр. Мнение айтып жатыр. Мнение тыңдай біл. Сен де істеп отырсың, бұл да шыдап отыр ғой. Олай әркімге ит несі бермейді. Мен оны шыдадым, кешеден барып ішейін. Сен үйтіп әр адам қытығына тие берме мына жерде деп. Саған осыдан кейін халық не демейді? Давай дей берсін бәрібір маған. Отыр онда бәрі осы лағып. Сен просто былай ғой, кеше өзің қандай екеніңді көрсеттің да, иә, спокойно андай жизнерадостный болып. Енді келіп, не істейсің ал, бүйтесің ал деген ол не? Сен сөйлеп жатсың ғой енді солай. Мен сөйлесіп жатырмын, солай қалай келдің, солай қалпыңда қалсашы, зачем бұл жерде енді басқаша көрсетіп жатырсың? Жоқ, Санжар қараш, сен бұл жерде, иә, Серік мырза ол қандай болмысы, сыртта да өмірде де бұл ешқандай маска кимейді. Адам қандай бұл шынайы болмысы, сондай бұл жерге келіп ол ешқандай бір образ жасап отырған жоқ. Билегені бұл кісінің хоббиі, өмірлік стилі, ол барлық жерде де тұрып билей береді, мысалы былай қарасаң. Жоқ, қай жерде тұрып билей берсе де, мысалы болады ғой, кеше сұрақ берді Диана ханым, иә, адам ретінде. Перизат ханым, былай істедің ба? Одан қалып бұл бағдарламаны бұзып Диана ханымға да прикол айтып жатсың. Кішкене орында болады ғой, біз тек биіңді ғана айтып жатқан жоқпыз, ана орны болады сөйтіп жасайтын. Сен былай
дальше кеткенде Дианаға ешкім емессің, үлкен кісі Перзатқа ешкім емессің. Зачем пери бір нәрсе деп, бұл жер мен білмеймін, мазақ алаңы ма, не істеп отырсыңдар вообще? Не едім. Мен саған айтып отырмын, қалжыңдайсың ба? Орнымен, бірақ артық емес. Үйтіп әрімге бір тиісіп, сен сондайсың, сен мұндайсың. Я, мен солай істеген жоқпын. Ол артық сен істеп отырғаның. Диана ханым, Алия. Диана ханым, мына жерде бар ғой, Бексұлтанның сөзіне вообще келіспеймін. Шаңыраққа қара деген не деген сөз? Біз интернационалды халықпыз, иә? Бізде қазақ бар. Национализм это. Иә, орыс та бар. Бізде көптен халық тұрады Қазақстанымызда. Және де ол өзінің национал биін биледі. Так что олай айтып керек емес. Қара, шаңыраққа қара дегенде сен ойлап тұрған шығарсың, мына жерде бір аруфтың несіне мен көңіліне бір тиіп кеттім деп. Шаңыраққа қара дегенде орныңды біл деген сөз. Мен бұл жерде националист деп отырмын. Мен айтсам айтатын едім, ей бауырым, мен мына жерде қара жорға биледім, неғып лизгинка билеп тұрсың? Мен просто айттым, шаңыраққа қара дедім, мына жерге келіп отырсың ба? Мына жерде кейбіріміз дос-дос деп шырпыр боласыңдар ғой, ал намысына тигенде күліп отырсыңдар да, жаңа мазақ қып. Ертең сен үйсіп саған, қазір саған Әлия не деп отырсың десе, сен ойбай десе бүйтіп отырпайсың ғой? Сондай ол характері, сондай. Енді қара дос-дос. Мен саған қара, бірден айтайыншы да. Мен сен неге ренжімеймін да? Сен осындай ренжіп отырған жоқ, көңілді шығарсың. Жоқ, көңілді шығарсың. Бірақ әр ойынның да өзінің несі болады. Мысалы, білмейсің ғой бұл жігіттің қандай екенін. Ішінде не бар екенін. Мен бірнәрсе жаман айтып отырмын ба? Сен жаңа просто мысқылдап істеп отырсың да өзің қылықтарыңмен. Потому что ол саған да айтса бір нәрсе, сен де отырмайсың. Мен істемеймін. Өзің біл деп қой. Мнение ол. Сен өзің айттың ғой, мнение көтерем деп. Тұр. Мнение көтерем деп айттың ғой. Әр адам әртүрлі, бір. Әр адам әртүрлі отыр. Иә, мен бүйтіп көтеремін. Енді сен қарасай, кішкене эфирде отырсың, нақты нормальный адамдар көріп отыр. Негатив жасап отыр да, мен оны бұзып отырмын негативімді. Сен просто мнение айтқанды мазақ қылмасай, просто өзің кеше айттың, мнение көтеремін, анау мынау, иә-иә деген сияқты. Просто енді мен отыра бер, иә. Мнениеңді де қоя сал. Сенің мнениеңді де қоя сал. Мен сенің анау мінезіңді. А так маған типа извинение или сұрауға вообще не как-то. Мен саған мінезіне, анау бейіне нем жоқ. Ол әргім мінез 25-те, 30-да болып істесең де ол өзің білесің. А то так придумали. Просто мына жерде жаңағындай нәрсе істеме да, эфир өтіп отыр да бұл жерде. Халықтар отыр, үлкен кісілер көріп отыр. Мына Әсемнің ата-анасы көреді, туысқандары көреді деген сияқты. Қыздар, жігіттер, шынымен де артық дауласпайық, бірақ негізі Санжар кешелі бері әлеуметтік желіде жазылып жатқан халықтың пікірін білдірді деп ойлаймын. Өйткені шынымен де сіздің тарапыңызға деген пікірлердің 90% өзіңіз оқыған шығарсыз, негатив, иә? Мен бетіңізден қағып, жоқ, билемеңіз, бұл би алаң емес, сіз Әсемге келдіңіз, тек қана Әсем жайлы сұраңыз, Әсем жайлы сөйлеңіз демедім. Бірақ бара-бара сіз қалжыңдаған сайын, үндемеген сайын сіз де бір кей сәттерде артық кетіп жатқан сияқтысыз. Ешкім сізді сіздің ұлтыңыз басқа деп кемсітіп отырған жоқ, иә? Және қара жорға мәселесінде ол жай ғана би болды. Бексұлтан қара жорға биледі, сіз өзіңіздің биіңізді биледіңіз. Бұл жерде тағы сізге қарсы ешкім шыққан жоқ. Бірақ шынымен де мысқылдап, кәдімгідей қатысушылардың әрекеттерін басқаша жеткізіп, басқа дыбыстармен жеткізу, ол негізі артық эфир мәдениетіне сай емес деп ойлаймын. Әр нәрсенің орны бар. Біз де жақсы көреміз. 4 сағат тікелей эфирде жай ғана қатып қалып, былай отыру оңай емес. Біз де кейде күлеміз, кейде ойнаймыз, бір сәтте жылап алатынымыз бар. Әрине, әр нәрсенің өзінің орны бар. Сондықтан сіз де қалжыңдаңыз, өзіңіздің шынайы болмысыңызды көрсетіңіз, бірақ орнымен. Және артық кетудің бір шегі мен шеті болу керек қой. Бір алтын ортасы дейміз, орысша өзіңіз түсінесіз, иә? Сондай нәрсені сақтау керекпіз. Ол біздің міндет, біздің парыз. Өйткені көріп отырған көрермен бар. Қазір сіз эфирден шығасыз, 100% негатив сіздің тарапыңызға қарай айтылады. Сол кезде сіз де өзіңіз түсінетін шығарсыз. Мен бұл жерде бекер айтқан шығарым, мына қылығым бекер болған шығар деп. Сондықтан шынымен де ақыры сіз Әсемге келген екенсіз, таныстық жайлы, көбірек сіздердің ара қатынастарыңыз жайлы сөйлесейік. Сұрақтар да сол сарында болсын. Егер қарсы болмасаңыз. Иә? Ал жалғастырамыз. Перизат ханым. Сир, қош келдіңіз. Мен сізге айтамын, ешкімге ренжімеңіз. Все нормально. Керемет жақсы билейді екенсіз, как будто буындары жоқ сияқты. Мен сұрайын дедім, сіз ана Әсеммен мінезіңіз қалай сәйкесе ме екен? Мінездеріңіз подходите? Перизат ханым, сізде барлығы дұрыс па? Жылайын деп отырсыз ғой. Не болып қалды? Айтыңызшы. Жеңгеңіздің аты кім? Просто мынау жігіт андай человек праздник та сонымен ойладым неужели ана өмірде де үйінде де сондай ма деп не айтшы кешіріңіздер
Типа, у меня ничего к тебе нету. Типа, если хочешь, что хочешь, говори про меня. Нет, то же самое. Все нормально? Просто ты мне писал вчера, а сейчас ты меня сказала это, хаваешь. Окей. Середину все, держи меня. Держать просто. Брат, моя одна страна. Я пришел, сказал, брат, я казах. Я казах, мы казахи. Диана ханым, ештен кеш жақсы дейді ғой, өзінікін түсініп атқаннан кейін мен де қуаныштымын. Рахмет. Я барлығы осылай болса, тату тәтті болсақ, ешкімге ренжімесе қандай керемет, е? Бізге де ренжімеңіз. Мен бұл жерде жүргізуші болып отырғаннан кейін, менің міндетім, парызым осы. Не, правильно. Любой адам, да, бар ғой, как его, ошибается. Иә. Я вот признаю, честно, кейбір кезде артып кетем, да? Вот, ну, главное сказать. Сіздер маған көрсетіңдер кішкене, мен, да, кішкене сабыр сақтаймын, бірақ та шутки по-любому будет. Түсінікті, керемет. Енді ең бастысы артық қылам деп тыртық қылып алмаңыз. Менің ақылым кеңесім осы сізге. Әсема, ары қарай Серік мырзамен таныстық жалғаса ма? Тағы да осындай көңілді жігітті студиямызда көреміз бе? Әлде? Бұйырса көреміз, таныстық жалғасады. Таныстық жалғасады, иә. Таныстық жалғасады, керемет Серік мырза. Сізді құттықтаймыз. Енді ары қарай біздің әсемді таң қалдырудан шаршамаңыз. Рахмет сізге келгеніңізге.